Сәлеметсіңдер ме, балалар? Менің есімім Байтасова Олжан. Бүгінгі біздің өтетін сабағымыз графика және жобалау деп аталады. Графика грек сөзі жазамын, сурет саламын, жазықтық бетіне графикалық материалдардың көмегімен салынған кескіндер. Графикалық кескіндер көркемөнер, техникалық, ғылыми және баспа графикасы болып бірнеше түрге бөлінеді. Осы салалардың әрқайсысы ақпаратты визуалдаудың өзіне тән құралдары мен әдістерін қолданады. Техникалық сурет заттың үш жақты үш көлемді көрінісі берілген, пропорцияларды және пішінін, реңін сақтай отырып, сызба құралдарын қолданбай, көз мөлшерімен орындалған көрнекті сурет. Нобай масштабы көз мөлшерімен есептеліп, сызба құралдарын пайдаланбай, қолмен орындалатын сызба түрі. Олар өндірісте тек бір рет пайдалануға арналған. Міне бізде бұл жерде графикалық суреттерді топтарға бөл. Графикалық суреттер бізде екіге бөлінеді. Олар ғылыми графика және техникалық, яғни инженерлік графика. Бізде бұл кестеде берілген, яғни оның атаулары кесте, диаграмма, техникалық сурет, сызба, нобай, блок сызба, график. Бізде ғылыми графикаға жатады екен кесте және диаграмма, блок сызба және график. Ал бізде техникалық графикаға жататындар техникалық сурет, сызба және нобай. Бекітілген ережелер негізінде кеңістіктегі нысанды сызықтармен, нүктемен жазықтықта бейнелеу сызба деп аталады. Техникалық инженерлік графика немесе сызу бізді қоршаған заттар, құрылыстар, машиналар, жекелеген бөлшектер және тағы басқа туралы ақпаратты жазықтықта бейнелеу ережелерін әзірлейтін және оқытатын техникалық пән. Сызба бұйымды дайындау немесе құрастыру үшін барлық қажет ақпарат келтірілген конструкторлық құжат. Сызбалар конструкторлық құжаттаманың бірыңғай жүйесінің ережелеріне сәйкес орындалады. Техникалық инженерлік графика өндірістің кез келген саласында әртүрлі бұйымдарды дайындаудың алғашқы кезеңдерінде сәулет және құрылыс нысандарын жобалау барысында қолданылады. Техникалық графикада сызба, нобай, техникалық сурет қолданылады.